Ассаламу алейкум. Бүгін қаңтардың 17-сі сәрсенбі тікелей эфирде қорытынды жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы. Қазақстан мен АҚШ серіктестігі жаңа деңгейге аяқ басты. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев АҚШ-қа ресми сапары аясында Дональд Трамппен кездесіп, жоғары деңгейде келіссөздер өткізді. Екі ел көшбасшылары сауда-экономикалық инвестициялық ынтымақтастық мәселелерін пысықтап, біраз уағдаластықтарға қол жеткізді. Жаһандық тарихи сапар жайлы Вашингтоннан әріптесім Мұхтар Абрайым рет-ретмен айтып береді. Мемлекет басшысының биылғы сыртқы саяси маусымы Америка Құрама Штаттарынан басталды. Нұрсұлтан Назарбаев 2018 жылы Ақ үйдің табалдырығын аттаған алғашқы шетел президенті. Ресми Вашингтонның жаңа әкімшілігі Астанамен сенімді серіктестікке мүдделі. Бұны Дональд Трамптың Қазақстан президентін ресми сапармен арнайы шақыруынан қаңғаруға болады. Осылайша екі жақты ынтымақтастық жаңа жылда жаңа сарынмен басталып отыр. Жаңа жылдық мерекелерден соң тым-тырыс болған резиденцияға жан біткендей. Жауапты жұмысқа қарқынмен кіріскен Ақ үйдегілер Нұрсұлтан Назарбаевты асыға күтті. Құрмет қарауылының сарбаздары Қазақстан президентіне ерекше ықылас танытуы сондықтан. Ал резиденция алдында қазақстандық әріптесін ел президенті Дональд Трамп қарсы алды. Алыстан сапарлаған мейманға Ақ үй басшысы ерекше ілтипат танытты. Арасы алшақ болғанмен екі елдің берік достығы қос президенттің қол алысуынан ақ сезілді. Ал ол сенімді серіктестік әлдеқашан басталып кеткен. Егеменді ел болғалы Қазақстан АҚШ-пен етене байланыста болып, жан-жақты әріптестік орнатты. Ендігі кезекте ынтымақтастыққа қарқын беру қос елдің көздегені. Большое спасибо, господин президент, за приглашение, во-первых. Пользуясь случаем, я хочу вас поздравить с годовщиной вашего президентства и огромными успехами в экономике. Я первый президент нашего региона, и само то, что я здесь нахожусь, большая честь, и я их представляю сегодня. И для Казахстана всегда было важно политическая поддержка нашей независимости и целостности территории. И все 26 лет Казахстан является другом Америки. Сегодняшний визит тоже для Казахстана этого является. Надеюсь, мы поговорим обо всем, что интересует вас и нас в регион. И двухсторонние экономические отношения поднимутся еще на высокий уровень. Я благодарен вам, желаю дальнейших успехов. Well, thank you very much. It's great to have the highly respected president of Kazakhstan with us. We have a Құрметті президент Мырза, Америкаға қош келдіңіз. Мен сізді ерекше құрметтеймін. Біздің елдер арасында ынтымақтастықтың артып келетіні қуантады. Сауда-саттық қарқындап жатыр. Қазақстан қазір өте жақсы жетістіктерге жетті. Шын мәнісінде ел күн санап өркендеп келеді. Қазақ елін барлық мемлекеттер құрметтейді. Сондықтан сізді осында қарсы алу біз үшін үлкен мәртебе. Бұған дейін елбасы АҚШ-қа 10 рет аялдаған, оның төртеуі ресми сапар. Ал Дональд Трамп таққа отырғалы қос көшбасшы Эр-Риядта жүздесіп үлгерді. Сәл кейінірек телефон арқылы сөйлескені елесінде. Бірақ бұл жолғы жүздесудің жөні тым бөлек. Ақ үйдің төрінде көшбасшылар көсіліп терең әрі салиқалы әңгіме өрбітті. Қазақ-Американ ынтымағын кеңейтілген стратегиялық деңгейге көтеру басты назарда. Прежде всего, я хочу от души поблагодарить вас за приглашение посетить сегодня Белый дом, Соединенные Штаты Америки, оказанное теплое гостеприимство моей делегации. Наши с вами переговоры по телефону, встреча в Эр-Рияде, сегодняшние переговоры идут под флагом доверия, дружбы и взаимопонимания. Я уверен, что результатом моего визита станет решение поднять казахстанско-американские отношения на уровень расширенного стратегического партнерства между нашими странами для выгоды для обеих народов и стран. Поэтому мы сегодня принимаем соответствующие совместные заявления, политические заявления, которые даст старт новой эре взаимоотношений Астаны и Вашингтона. Америка Қазақстанның бүгінгі жетістіктеріне тәнті. Ғасырға татитын жұмыс атқарған елдің абыройы Ақ үйде де асқақтап тұр. Дональд Трамп бір емес бірнеше рет қазақ көшбасшысының беделімен Қазақстанның халықаралық аренадағы ерекше рөлін тілге тиек етті. Нұрсұлтан Назарбаевтың сарабдал саясатының жемісті жүріп жатқанына назар аударды.
Ширек ғасырға жуы уақыттан бері Ақш тарапы Қазақстанды Орталық Азиядағы тәуелсіз, егемен, әлеуетті стратегиялық әртес ретінде есептеп келеді. 1991 жылы Рождество мерекесінің алдында Қазақстанның тәуелсіздігін алғашқылардың бірі болып мойындауымызды мақтанышпен айтамыз. Қазақстан ядролық қарудан бас тартты. Осы қадам арқылы қазақ елі ұрпағы үшін қауіпсіз және бейбіт болашақ қалыптастырды. Действительно, Соединенные Штаты Америки первыми признали нашу независимость. И с тех пор поддерживают политический Казахстан. Это стало основой и опорой для того, чтобы страна укрепилась, стала уважаемым государством в мире. Я представляю Казахстан, один из бывших когда-то советских республик, и не очень на первом месте находящихся, и в то же время представляю Центральную Азию в составе 5 стран. Сейчас к Центральной Азии большой интерес больших государств. Наши соседи с одной стороны России, с другой стороны Китай, на юге исламский мир. И здесь очень важно присутствие Соединенных Штатов в нашем формате 5+1. Я прошу президента продолжить это наше сотрудничество. АКШ Орталық Азия елдерімен байланысқа басымдық беріп отыр. Оның ішінде Қазақстанмен стратегиялық әріптестікке ұмтылысы қарқынды. Демек, ынтымақтастық барлық бағытта бекейді деген сөз. Әсіресе өңірлік қауіпсіздік пен ядролық қаруды таратпау бағытында бірлескен жұмыс қыза түспек. Қазіргі таңда Қазақстанмен стратегиялық әріптестігіміз алға жылжып келеді. АКШ пен Орталық Азия арасындағы әріптестік көпшіліктің күткенінен әлдеқайда жедел жүріп жатыр. Президент Назарбаевты Ауғанстандағы біздің әрекетімізге қолдау көрсеткені үшін алғыс айтамын. Қазақстанның терроризммен күресуде маңызды логистикалық қолдау көрсетуін жоғары бағалаймын. Біз ауған студенттеріне тегін білім беріп жатқан Қазақстанның ұстанымын қолдаймыз. Ауғанстандағы қауіпсіздікті нығайту үшін қосымша қолдау көрсетуге сөз берген қазақ көшбасшысына алғысым шексіз. Екі арадағы әріптестік Қазақстанның Біріккен Ұлттар Ұйымы қауіпсіздік кеңесі төрағасы қызметіне кірісуімен одан әрі нығайып келеді. Қазақстан Корей түбегінде ядролық қаруға қатысты мәселеде сенімді әріптесімізге айналып отыр. Солтүстік Корея режимінің әлемде төндіретін ядролық қару қаупінен бірге қорғай аламыз. Расыменде қазақ елі ауған халқына қамқорлығын ешқашан аяған емес. Осы күнге шейін 75 миллион доллар гуманитарлық көмек көрсетіп, талай жастарын тегін оқытты. Ал Корей түбегіндегі түйткілге келер болсақ, Нұрсұлтан Назарбаев мәселені келісіп шешуге шақырды. Зұлмат қарудың қасіретін шеккен қазақ халқы ядролық қарудан бас тартуға тағы да үндейді. Мы обсуждали другие глобальные вопросы и регулирование проблемы корейской народной Северной Кореи. Вы знаете, что Казахстан в свое время отказался от четвертого в мире ядерного арсенала и закрыл крупнейший в мире полигон ядерных испытаний в Семипалатинске. У нас есть моральное право предлагать ядерным странам поступить как мы. Так мы делали с Ираном, так я сейчас разговариваю с Северной Кореей. Проблему Северной Кореи можно решать совместно только США, Китай и Россия. В связи с этим нас соседи, естественно, беспокоят политические отношения, которые ушли на ноль между Соединенными Штатами и Россией. Келіссөздер барысында көшбасшылар сауда экономикалық инвестициялық әріптестікке ерекше мән берді. АКШ Қазақстанның еңірі инвестициялық серіктестерінің бірі. Америкалық бизнес 2005 жылдан бері біздің елге 30 миллиард доллар қаржы құйған. Қазір Қазақстанда америкалық капиталдың қатысы бар 500-ден астам компания жұмыс істеп жатыр. Қомақты көрсеткіш. Бұл жұмыс әрі қарай да жалғасын таппақ. Бастысы жоспар анық, мақсат айқын. Двухсторонних отношениях. Конечно, экономические наши контакты. В Казахстане давно присутствует крупнейшая американская компания Chevron, ExxonMobil, General Electric, Halliburton и другие, которые вложили 50 миллиардов долларов в нашу экономику, создали около 5000 рабочих мест и в Соединенных Штатах Америки, и у нас. Мы ведем технологическую модернизацию, сегодняшний круглый стол крупным бизнесом Соединенных Штатов Америки, где мы обсудим, и будет заключено более 20 контрактов стоимостью 7,5 миллиардов долларов, само по себе говорит об интересе между нашими бизнесами. Речь идет о новых инициативах приобретения самолетов «Боинг», строительство 900 электровозов в Казахстане и присутствие в аграрном секторе. Казахстан объявил безвизовый режим для американских граждан, которые бывают у нас. Мы
Надеемся на ответную реакцию. I greatly appreciate Kazakhstan's... Ақш көрші мемлекеттерге құрметпен қарайтын өркениетті елдермен серіктестік орнатуға ниетті. Президент Мырза, маған Қазақстан 2050 жылға қарай әлемнің ең дамыған 30 елінің қатарына енуді көздеп отырғанын жеткізді. Мен бұған дән ризамын. Ол сондай-ақ Қазақстанда инвестициялық ахуалды жақсарту бағытында қыруар еңбек атқарып келеді. Бұл америкалық компаниялар үшін жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Әрі жаңа жұмыс орындары құрылады деген сөз. Біз алдағы уақытта Қазақстанға инвестиция салуды арттыруды көздеп отырмыз. Әсіресе энергетика секторына маңыз қоймақпыз. Америка ынтымақтастықты өнеркәсіп, азаматтық авиация, темір жол, медициналық қызмет көрсету, технология және энергетика салаларында жедел өрбітуге ниетті. Үшінші жаңғыруға аяқ басқан Қазақстан үшін бұл ақжолтай жаңалықтың маңызы зор. Қосымша қаржы, жаңа технологиялар мен мыңдаған жұмыс орындары ашылады деген сөз. Сапардың да елде жүзеге асып жатқан мемлекеттік бағдарламалардың да түпкі мақсаты осы. Господин президент, и в заключение я не могу не поздравить вас огромными успехами вашей страны в области экономики. Мы все это видим. Вы провели поразительную реформу налоговую. Я это поддерживаю, потому что я это сделал лет 5 назад. У нас корпоративный налог 20%, подоходный налог 10% для всех. Поздравляю вас с первой годовщиной вашего президентства. Поздравляю вас с рождением 9-го внука, господин президент. Но хочу вам сказать, в прошлом году у меня родился 10-й. Grandchild in my family. That's fantastic. Thank you very much. Thank you, everybody. Осылайша Астана мен Вашингтон ынтымағы жаңа деңгейге шықты. Бұған Нұрсұлтан Назарбаев пен Дональд Трамптың кездесуі негіз болмақ. Келелі келіссөздер екі жақтың ынтымақтастыққа тың серпін бере білді. Сөйтіп екі жақ стратегиялық серіктестікке бет бұрды. Мұхтар Ыбырайым, Жандос Битабаров, Дулат Ентебеков, Хасен Омарқұлов және Алмас Омарғалиев, хабар Вашингтоннан. Ақшқа ресми сапар барысында Нұрсұлтан Назарбаев бірнеше екі жақты кездесу өткізді. Әуелі шетелдік жеке инвестициялар жөндегі корпорация мемлекеттік агенттігінің президентімен жүздесті. Рэй Уошбернмен әңгіме барысында елбасы Қазақстанда жүзеге асырылып жатқан экономикалық жобалар жөнінде айтты. Қазіргі таңда цифрлық Қазақстан, Астана халықаралық қаржы орталығы сияқты серпінді жобаларға шетелдік бизнестің қызығушылығы жоғары. Елбасы оның барлық қатысушыларына айрықша жеңілдіктер қарастырылғанын айтты. Рэй Уошберн Экспо 2017 көрмесінен алған әсермен бөлісіп, алдағы уақытта Қазақстанның Қазақ Инвест компаниясымен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылатынын айтты. Нұрсұлтан Назарбаев инвестиция саласындағы қатынастарды нығайтудың және өзара тиімді экономикалық жобаларды жүзеге асырудың маңыздылығын атап өтті. У нас сейчас осуществляется несколько программ. Программа индустриализации и инфраструктуры. Все банки мы привлекли. Всемирный банк, Европейский банк, Азиатский банк. Больше 20 миллиардов долларов. Сейчас осуществляем программу «Цифровой Казахстан». Мы провели Экспо 2017, вы знаете. На базе построенном здании создаем международный финансовый центр. Принят закон, конституция, там будет действовать английское право, английский язык. 4-5 июля будем официально открывать и презентовать. Я приглашаю вас посетить Казахстан в этот период. Сондай-ақ, Нұрсұлтан Назарбаев Ақштың энергетика министрі Рик Перримен кездесті. Елбасы әуел Дональд Трамппен жүргізілген келіссөздердің нәтижелеріне тоқталды. Одан соң Қазақстан мен Ақштың мұнай-газ саласындағы ынтымақтастығына оң баға беріп, теңіз және қашаған кен орындарындағы жобалардың жүзеге асырылу жөнінде айтты. Президент Қазақстандағы өнімді қайта өңдеу ісінде инвесторлардың күш-қуаттарын арттыруға қажеттігіне назар аударды. Бұдан бөлек еліміздегі жасыл энергетиканы дамытуға арналған жобалардың жүзеге асырылу жөнінде әңгімелеп, Рик Перриді төмен байытылған уран банкінің ашылу туралы хабардар етті. Соңда тараптар мұнай-газ және энергетика салаларындағы екіжақты қатынастарды одан әрі дамытуға қатысты пікірлерімен бөлісті. Наше главное стратегическое партнерство началось с энергетики. И сотрудничество нефтегазовой области идет очень активно и хорошо. Сейчас «Шеврон» работает над второй фазой «Тенгизы». Это 37 миллиардов долларов. Мы начали добывать крупнейшее месторождение «Кашаган». Там работает «ExxonMobil». Там вложено 55 миллиардов долларов. Видите, как представлены интересы Америки в Казахстане? Теперь я прошу
этих наших инвесторов работать над переработкой сырья нефтегаза. Нужна ваша поддержка. Елбасының Ақшқа ресми сапары іскер топ өкілдерімен кездесуге ұласты. Жиын барысында үш үкіметаралық келісім орнады. Нұрсұлтан Назарбаев іскер азаматтарды елде іске асып жатқан серпінді бағдарламаларға атсалысуға шақырды. Инвестиция құюға үндеді. Бүгінде елімізде 500-ден аса американдық компания табысты жұмыс істеп жатыр. Мынау отырғандар сол алпауыт кәсіпорындардың жетекшілері. Ақштың бизнес капитандарына айналған Chevron, Exxon, Mobil, General Electric, Halliburton кезінде бізге сенім артып, Қазақстан экономикасына қаржы құйды. Өздерде табысқа кенелді. Қазақстан сегодня это новые возможности, огромный потенциал для выгодного бизнеса. Во-первых, на постоянной основе проводится работа по улучшению инвестиционного климата, защите прав инвесторов. Казахстан стал ассоциированным членом Комитета по инвестициям ОЭСР, присоединился к декларации о международных инвестициях. Действует Совет иностранных инвесторов при президенте. Ежегодно со всеми инвесторами я встречаюсь. Раньше мы встречались два раза в год. Решаем все их вопросы. Сегодня это стало хорошей, доброй традицией. Государство и бизнес тесно работают, снимая все барьеры, которые есть. Я в этом зале вижу много моих старых знакомых друзей, которые знают, как мы работаем, и мы много лет вместе сотрудничаем. Қазақстан 4-ші өнеркәсіптік революцияны қолға алды. Оның негізі Америкасында дамыған 30 елдің көшіне ілесу. Сандық технологияларды енгізбей, бұл міндетті іске асыру әсте мүмкін емес. Бұл ретте Ақштың озық тәжірибесі біз үшін маңызды. Сондықтан президент цифрлық Қазақстан индустрияландыру бағдарламаларымен Астана қаржы орталығында жобаларға атсалысуға шақырды. Участникам МФЦА предоставлены налоговые льготы до 50 лет. Упрощенный валютный, визовый и трудовой режим. Мы изучили все подобные центры, приняли опыт Дубайского центра. Сегодня много финансовых институтов уже зарегистрированы у нас и начали работать. И единственный центр в регионе, работа которого основана на английском праве. Я недавно утвердил судью, и все 9 судей англичане. И американцы там есть. МФЦА имеет все возможности стать региональным центром развития зеленых, исламских, инновационных финансовых инструментов. Летом этого года мы планируем провести официальную презентацию Международного финансового центра для международного сообщества 4-5 июля. Приглашаю всех вас принять участие в этом мероприятии. Қалталылар өз қаражатының сақталатына кепілдік болған кезде ғана инвестиция құятыны белгілі. Бұл ретте іскер азаматтар біздегі тұрақтылық пен қолайлы инвестициялық ахуалды жоғары бағалайтындарын айтады. Казахстан Agricultural Innovation Corporation. Қазақстанның жер көлемі үлкен, яғни ауыл шаруашылығын дамытуға мүмкіндік мол. Біздің компания Қазақстанға агроөнеркәсіп саласына қажетті техниканы жеткізіп отыр. Бүгінгі кездесуде президент Нұрсұлтан Назарбаев шетелдік кәсіпкерлерге жасалған жеңілдіктер туралы айтты. Бұл әрине Америка бизнес қауымдастығын қатты қызықтырды. Бұл кездесудің маңызы зор. Екел қатынастарын нығайтуға әсер етеді. Нұрсұлтан Назарбаев өте ақылды, өте іскер адам. Дональд Трамппен кездесуі екел экономикасына үлкен белес береді деп сенеміз. Менің бизнес саласында жүргеніме 40 жылдан асты. Сондықтан бұл кездесу биік белестерді бағындыруға бастайтынына мен кәміл сенімдімін. Қазақстан 60-тан аса елге визасыз жүйе енгізген. Ақш сол тізімде бар. Бұл да инвестициялық тартымдылықты күшетуге ықпал етпек. Бұған қос ел үкіметі мүдделі. Сөзге дәлел елбасының іскерлермен кездесуінен соң 3-1 үкімет аралық келісім бекіді. Құжатта Қазақстан арқылы коммерциялық теміржол транзитімен қамтамасыз ету, халықаралық салық кодексін жақсарту және мемлекеттік әуе кемелеріне навигациялық қызмет көрсетуге төлем салмау көзделген. Назерке Абдрахманқызы, Мұхтар Ыбырайым, Айдос Сентебеков, Жандос Битабаров, президент телерадио кешені көмегімен қорытынды жаңалықтар.
Мемлекет башысының АҚШ президентімен кездесуі әлемдік саясаттағы айтулы оқыға деп баға берді сарапшылар. Елбасының Орталық Азия аймағындағы тұрақтылық, бірлесіп іс-қимыл жасау, ынтымақтасу жөндегі бастамалар жемісті нәтижелерге ұласты. Президент мемлекет аралық шиеленістер әлемдік экономиканың тежелуіне, дағдарыстың тереңдеуіне ықпал ететінін айтып, Қазақстанның әлемдік қауіпсіздіктегі бейбіт ұстанымын тағы бір айқындат дейді сарапшылар. Орталық Азия аймағындағы бір өзекті қиын мәселе ол енді Ауған мәселесі, Ауғанстан мәселесі әлі шешім таппай жатқан. Осы Ауғанстан мәселесін шешуге де елбасымыз өте бір жаңа серпін беріп отыр. Іссапардан көптеген табысты келісімдер жасалып жатқанына куә болып отырық. 20-дан аса ірі келісім шарттар, 7,5 миллиард доллардан астам инвестиция тартылайын деп отырған Қазақстанға. Бұл да қуантарлық нәрсе. Бұл енді біріккен Қазақстан Американ кәсіпорындарының ашылуы. Бүгін біздің еліміздің экономикасы үшін үлкен бір серпіндіс болмақ. Кез келген мемлекет АҚШ сынды алпауыт елмен арадағы саяси әрі экономикалық қатынасты нығайтуға мүдделі. Ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың АҚШ-қа жасаған сапарының саяси астарында ең алдымен мемлекет мүддесі жатыр дейді саясаттанушы Дәурен Бабамұратов. Бұл алдын ала ұзақ мерзім уақыт бойы дайындалған кездесу. 7,5 миллиард долларға 20-дан аса ірі жобаларға қазіргі таңда қол қойылды. Енді егер де осы жобалардың жартысының өзі жүзеге асатын болса, бұл Қазақстан үшін кәдімгідей үлкен жетістік деп айтуға болатын шығар. Сондықтан бұны екі деп қойыңыз. Үшінші үлкен мәселе, мынау біздің елбасы әрқашан мынау сыртқы саясатта өзінің жаңағыдай ұтымды шешімдерімен ерекшелене білген. Осы кезде де дәл сол көзге түсіп тұр. Мынау біз әрқашан көп векторлы саясат ұстандық және оны жүйелі нәтижелі ұстана білдік. Әлемде көп векторлы саясатты нәтижелі ұстана берген мемлекеттер кемде кем. Сарапшылар Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың АҚШ президенті Дональд Трамппен кездесуінде көтерілген қауіпсіздік мәселесіне ерекше көңіл бөліп отыр. Атап айтсақ, бұл Солтүстік Кореяның ядролық бағдарламасы мен зымырандарын сынақтан өткізуден туындап отырған қауіп-қатерді бірлесіп халықаралық деңгейде шешу мәселесі. Сонымен қатар саясаттанушылар Ауғанстандағы қақтығысты реттеу мен Орталық Азия аумағындағы тыныштықты сақтау туралы ұсыныстардың да өзекті екенін айтады. Ауғанстандағы жағдай мен Орталық Азия елдерінің әріптестік мәселесін Қазақстан іс жүзінде ұдайы ғаламдық деңгейде көтеріп, халықаралық қауымдастықтың талқысына салып келеді. АҚШ президентімен кездесуде 5+1 форматы жайында және осы форматқа Ауғанстанды тарту мүмкіндіктері сөз болды. Бұл мәселені Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінде де көтеріп, талқылап келеді. Қазақстан қазіргі таңда қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі және оған төрағалық етіп отыр. Яғни Қазақстанның 90-шы жылдарының басынан бастап бүгінгі күнге дейін қауіпсіздік мәселелеріне қатысты жүйелі көзқарас танытып, стратегиялық бағытты ұстанып келе жатқанын көріп отырмыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың АҚШ-қа сапарын сарапшылар тарихи оқиға деп сипаттайды. Екі ел басшысының кездесуі нәтижесінде өзара тиімді келісімдерге қол қойылып, дипломатиялық қарым-қатынас нығаяды. Қазақстан үшін жаңа экономикалық мүмкіндіктер ашылады дейді саясаттанушылар. Қазір Ақ үй прагматизмге ден қойып отыр. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев та прагматизм саясатын ұстанып келеді. Айта кетейік, Еуразияда кооперацияның геосаяси моделі өзгеріп жатыр. Қытайдың бір белдеу, бір жол бастамасында Қазақстан орталық звено. АҚШ-тың осы жобаға қызығушылық танытып отырғаны мәлім. Сондай ақ өткен жылы Ақ үй жаңа Ауған стратегиясы туралы бастама жариялаған. Бұл Біріккен Ұлттар Ұйымының қауіпсіздік кеңесінде Қазақстан басқаратын комитеттің күн тәртібімен сәйкес келіп отыр. Екі елдің бірлескен жобалары көбейет деген сенімдемін. АҚШ-тың ұлттық қауіпсіздік жөніндегі стратегиясында Азиядағы лаңкестік, Үндістан мен Пәкістан қақтығысы, Ауғанстандағы ахуал секілді мәселелерге ерекше көңіл бөледі. Сарапшылардың айтуынша АҚШ үшін бұл тұста да Қазақстанмен серіктестік маңызды. АҚШ әрі Қазақстанды ядролық қарудан бас тартқан үшін ерекше құрметтейді. Ең бастысы екі елдің ынтымақтастығы экономикалық тұрғыда маңызды. Экономический аспект стал одним из немаловажных в ходе визита. Елбасы сапарының ең маңызды тұсы экономикалық тиімді келісімдерге қол қойылды. АҚШ үшін энергетика саласындағы жобалардың жөні бөлек. Қазақстан үшін ұшақ тасымалы, электровоздарды жаңарту, жаңа технологиялар мен агроөнеркәсіпті дамыту жөніндегі келісімдер аса маңызды.
Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың АҚШ президенті Дональд Трамппен кездесу туралы әлемдік ақпарат құралдары жарыса жазып жатыр. Америкадағы жетекші телеарналардың бірі CNN президенттердің кездесуін тікелей эфирде көрсеткен еді. Бұдан кейін белгілі басылымдарда екі елдің көп жақты қарым-қатынастары туралы сараптамалық мақалалар кеңінен жазылды. Әріптесім Жұрағат Баман соларға шолу жасайды. Сөз кезегі өзіңде, әріптесім. Рахмет, Ғани, кезек Айдарда. Американың белді басылымдарының бірі Нью-Йорк Таймс кездесуде ядролық қару туралы айтылған қос президенттің пікірлеріне кеңінен тоқталған. Ал Вашингтон Постта Дональд Трамптың Солтүстік Кореяның ядролық режимі әлемге қауіп төндіруіне жол бермеуіне бірлесе ықпалдастық орнату турасында айтқан сөзі жарияланған. Әйгілі Wall Street Journal екелдің стратегиялық әріптестігін тереңдетіп, сауда экономикалық бағытта ынтымақтастықты арттыру мәселесін талқыласа, The Diplomat ақпараттық басылымында Ақ үйде екі жақта сауда қатынастары Ауғанстан мен Солтүстік Кореядағы жағдайлардың кеңінен талқыланғаны жазылды. Сондай-ақ басылым Орталық Азиядағы қауіпсіздік пен тұрақтылық мәселесін шешуде Қазақстанның ықпалы жоғары екеніне тоқталған. Ал Daily News және Forbes басылымдары Қазақстан және Америка Құрама Штаттарының экономикалық қарым-қатынастарына шолу жасалып, қай салаларда әріптестік жоғары, қай бағытта байланысты нығайта түсу қажеттігі жөнінде сараптамалық ой-пікірлер жазылған. Екелдің инвестициялық жобалары шағын және орта бизнестегі ықпалдастығы турасындағы экономистердің болжамдары тарқатылған. Қазақстан мен АҚШ президенттерінің кездесуі сенімді серіктестіктің белгісі. Дәл осындай тақырыпта америкалық The Hill басылымы ақпарат таратты. Мақалада екі елдің де Орталық Азиядағы қауіпсіздікті қамтамасыз етуге мүдделі екені айтылған. Өйткені Ирак пен Сириядағы лаңкестік топтардың қатарында соғысқа қатысқан жауынгерлер көшелдерге сіңіп қауіпті күшейтеді, ал Орталық Азия елдерімен әріптестікті кеңейтуді қалаған АҚШ үшін аймақтағы жетекші мемлекеттің басшысымен кездесудің маңызы зор делінген. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Ақ үй қожайыны Дональд Трамптың кездесуі жайлы белгілі Voice of America басылымында мақала жариялады. Халықаралық радиокомпания қос мемлекет басшысының халықаралық экстремизм мен терроризмге қарсы әріптестікті нығайтуға дайын екеніне тоқталған. Материал авторының айтуынша, батыс елдері Ауғанстандағы ахуалды өз күшімен жөнге сала алмайды. Ал Біріккен Ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төрағалығын бастаған әрі Орталық Азияда орналасқан Қазақстанның мұндай шиеленісті бейбіт жолмен шешуге ықпалы зор деп айтылған. Жалпы Америка Қазақстанның басты инвесторларының бірі болып табылады. Сондықтан бұқаралық ақпарат құралдарының басым дені осы экономикалық қарым-қатынас туралы жазған екен. Көршілдің белгілі Взгляд және Коммерсант басылымы да осы тақырыптарды қаузаған. Менде бар шолу осындай, Ғани. Рахмет, Жұрағат. Ал біз жалғастырамыз. Қазақстан халықаралық аренаның белсен және беделді ойыншысына айналды. Қазіргі таңда еліміздің бастамалар бірі Біріккен Ұлттар ұйымымен ынтымақтастық аясында жүзеге асырылуда. 2017-2018 жылдарға аталған ұйымның тұрақты емес мүшесі болып сайланды. Бұл әріптесі қалай дамыды? Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде қандай жұмыстар атқаруда және еліміздің мүшелікке қатысты мақсаттары қандай? Экранға назар салайық. Біріккен Ұлттар ұйымы саяси салмағы басым беделді халықаралық ұйымдардың бірі. Іргесі қаланғанына 70 жылдан асқан ұйым бүгінде жаһанды алаңдатқан ең өзекті мәселелер талқыланатын бірегей алаң. Мұнда бейбітшілік пен тұрақтылық, адам құқығы мен тепе-теңдік, сондай-ақ қауіпсіздік мәселелері басты назарда. Қазақстан мен Біріккен Ұлттар ұйымының ынтымақтастығы 1992 жылдан бастау алады. Осы жылдың 2 наурызында бас ассамблеяның 46 сессиясында еліміз мүшелікке бір ауыздан қабылданды. Халықаралық ұйымдағы Қазақстанның бірінші тұрақты өкілі Ақмарал Арыстанбекованың айтуынша, еліміздің аталған ұйымдағы рөлі мен беделі алғашқы сәттен-ақ айқын болатын. На заседании 23 января, мен қатысқан 23 қаңтардағы отырыста төраға өз мәлімдемесінде кеңес мүшелері атынан бұл оқиғаны шын мәнінде тарихи деп баға берді және Қазақстан Біріккен Ұлттар ұйымы қызметінің барлық салаларын дамытуға маңызды үлес қосады деп сенім білдірді. Сондай-ақ ұйымның мақсаттары, қағидаттары мен жарлықтарын жүзеге асыруға белсенді араласатынын айтты. Бүгін біз қауіпсіздік кеңесі мүшелерінің тілектері орындалып отырғанын көріп отырмыз. Қатардағы мемлекет ретінде кіріп, бүгінгі дүниежүзілік әмбебап ұйымның абыройлы
жолы мүшесіне айналып отыр. Оған дәлел ретінде Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі ретінде сайлануы мен басты халықаралық органға қаңтардағы төралығын айтуға болады. Иә, Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшесі болу үшін Қазақстан ұзақ әрі тыңғылықты дайындалды. Үміт ақталып, еліміз бас ассамблея штаб пәтеріне жиылған 193 мемлекеттің 138-нің қолдауына ие болды. Ядролық қауіпсіздік, жаһандық соғыс қаупін жою, өңірлік қауіпсіздік пен ынтымақтастықты нығайту жолында Орталық Азия мүддесін алға жылжыту, Ауғанстанда бейбітшілік орнатуға жәрдемдесу, Африканы тұрақты дамыту, терроризмге қарсы әрекеттерді күшейту және Біріккен ұлттар ұйымының жұмысын 21-ші ғасыр талабына сәйкестендіру. Бұл президент Нұрсұлтан Назарбаев қауіпсіздік кеңесі мүшелеріне жолдаған үндеуінде ұсынған бастамалар. 2017 жылдың 1-ші қаңтары ел тарихынан елеулі орын алары сөзсіз. Осы күннен бастап кеңестің мүшесі ретінде әлемнің түйткілді мәселелерін шешуге қатысып келеді. Ал араға бір жыл салып, яғни 2018 жылдың қаңтарында еліміз белді де беделді ұйымға төрағалық етуде. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіндегі төрағасы ол кеңестің күнделікті үздіксіз қызметін қамтамасыз етеді. Осы кезеңде негізгі шара ретінде президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қатысуымен қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізу жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ Орталық Азия мен Ауғанстан жөніндегі министрлік деңгейдегі пікірсайыс және таяу шығыс бойынша елшілер деңгейіндегі 90-дық кездесу шақыру пысықталуда. Бұл талқылаулар ашық, мазмұны толы, нақты нәтижеге бағытталған болады деп біз сенеміз. Қазақстанның әлемде күрмеуі тарқамай жатқан сұрақтарды шешуде алар орны ерекше. Елдеріңіздің ұсынған бейбітшілік бастамаларын қолдаймыз, әрі жоғары бағалаймыз, дейді ақштың төтенше және өкілетті елшісі Джордж Кролл. Ақш Қазақстанның Біріккен ұлттар ұйымындағы қызметін өте жоғары бағалайды. Мемлекет аз уақыт ішінде айтарлықтай дипломатиялық жетістіктерге қол жеткізді. Қазақстан қауіпсіздік кеңесінде ядролық қаруды таратпаумен қатар Ауғанстан мәселесіне де ерекше назар аударуда. Бұл өз уақытында қолға алынып жатқан бастама. Сол ұсыныстар арқылы әлем жұрты ондағы жағдайды реттеуге атсалысатын болады. Ақш өз кезегінде қолдау көрсетуге ниетті. Еліміз аймақтық һәм жаһандық проблемаларға халықаралық қауымдастықтың назарын аударып, шартараптың күш-жігерін біріктіріп отыр. Бұл еліміз үшін үлкен мәртебе және тарихи міндет. Меруерт Жақан, қорытынды жаңалықтар. Өзгеде тақырыптар. Бүгін парламент мәжілісі жаңа 2018 жылдағы алғашқы пленарлық отырысын өткізді. Мәжілісмендер барлығы 18 сұрақты қарастырып, балалардың діни шараларға қатысуын шектейтін құжатты талқылауға кірісті. Сондай-ақ депутаттар дәрі-дәрмек бағасын реттеу туралы заң жобасын қайта қарайды. Мәжіліс осы жылы бұрынғыдан да белсенді жұмыс істемек. Сессия соңына дейін үкіметтік сағат аясында 16 министрдің 12-сі мәжіліс депутаттары алдында баяндама жасайды. Жұмыспен қамту мәселесіне арналған парламенттік тыңдау өткізіледі. Осылайша мәжілістің басты жұмысы бұрынғыдай елбасының стратегиялық бағдарын заңнамалық тұрғыда қолдау болып қала береді, деді мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин. Президентіміз нақты белгілеп берген 10 бағыт, ол біздің заманға сай болуымыз үшін жаңа мүмкіндіктерге, жаңа табыстарға жол ашатыны сөзсіз. Сондықтан елбасымыз жүктеген мақсаттарды сапалы заңдармен қамтамасыз етті, ол біз үшін өте үлкен жауапкершілік және абыройлы міндет. Абу-Дабиде болашақтың энергиясы атты 11-ші дүниежүзілік саммит өтуде. Ауқымды шараға 26 мыңнан аса адам қатысып, 20 елдің павильоны мен 650 компанияның экспоненті ұсынылды. Әлем көз тіккен жиынға еліміздің атынан энергетика министрі Қанат Бозымбаев пен Астана Экспо 2017 ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Ербол Шорманов қатысты. Көрмеде жалпы аумағы 195 шаршы метрді құрайтын Қазақстанның да павильоны ұсынылған. Біз елімізде іске асырылып жатқан цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы, Астана халықаралық қаржы орталығы, сондай-ақ жаңартылған энергия көздері мен көлік-логистикалық инфрақұрылым бағытындағы жобаларды ұсындық. Қазақстан аталған саммитке жыл сайын қатысып келеді. Бұл өз кезегінде энергетика саласына инвестиция тартуға септігін тигізбек.
Астанада Қазақстан президенті іс басқармасының медициналық орталығында жаңа үлгідегі балабақша ашылды. Мектепке дейінгі мекеме 350 орынға лайықталған, онда балалардың жан-жақты жетілуіне барлық мүмкіндік жасалған. Қосымша үйірмелер мен интерактивті технологиялар бөлмесі бар, онда балалар іс-қимыл арқылы виртуалды ойындар ойнап, тапсырмаларды орындай алады. Сондай-ақ заманауи техникамен жабдықталған бөбекжайдың медициналық аймағы да заман талабына сай. Балалар сауықтыру мен медициналық қызмет түрлерін тұрақты алып тұрады. Заманауи қазіргі талаптарға сай, қазіргі талап етілетін стандарттарды жүзеге асыруға мүмкіндік беретін үлкен ғимарат. Елордамыздың 20 жылдығының тұсында ең бірінші жылдың басында осындай жақсы ғимарат іске қосылып жатыр. Сонымен шын жүректен сіздерді құттықтаймын. 350 орындық балабақша заманауи үлгімен салынған. Мектепке дейінгі білім алу үшін барлық жағдай жасалды. Интерактивті жүйе педагогикалық жұмыстарды біршама жеңілдетті. Балаларға ақпараттық, коммуникативтік білім берілмек. Қыдыру алаңдары мен спорт алаңдары, медициналық аймағы да бар. Қорғас шығыс қақпасы еркін экономикалық аймағы елбасы жарлығымен 2011 жылы қараша айында құрылған. Қазір мұндағы құрғақ портта логистикалық индустриалдық резервтік аймақтар бар. 129,8 гектар жерді алып жатыр. Қорғастағы шегара маңы ынтымақтастығы халықаралық орталығындағы 91 нысанның 77-сінде жұмыстар аяқталып, 56 нысаны пайдалануға берілді. Қазір Қорғас арқылы күніне 5000 адам Қытайға өтіп сауда жасауда. Алматы облысына сапар кезінде премьер-министрдің орынбасары Асқар Жұмағалиев Панфилов ауданында осы орталықтың жұмысымен танысты. Алтынкөл теміржол бекетінің инфрақұрылымдарын көрді. 2017 жылы осы станция арқылы 1,5 миллион тонна жүк өткен. Вице-премьер мұнда мамандармен кездесіп, ой-пікірлерін тыңдады. Біз әлемдегі дамыған 30 елдің қатарына қосылуға ниет білдіріп отырған мемлекетпіз. Сондықтан бұл жерде қызметтің барлығы жоғары сапалы әрі халықаралық талаптарға сай болу керек, деді ол. Шекаралық аймақтағы құрылымдарды осыған міндеттеп нақты тапсырмалар берді. Соның бірі автобус тасымалына қатысты мәселе. По автобусам, это старая проблема. Автобустар бойынша айтар болсақ, бұл бұрыннан кел жатқан мәселе. Орталықтан өтетін халық жүкті шамадан тыс асырып жібереді. Бұл өзге туристерге қолайсыздық туғызады. Біз мемлекеттік кірістер комитетімен ақылдаса отырып, бұл мәселені көктемге дейін шешуге тырысамыз. Жаңалықтар легін арнамыздың сайтынан да көре аласыздар. Ақпараттар ағынында хабармен бірге болайық ағайын.